проекты біткеннен кейін құрылысына қаржыны беретін болса облыстан, ол уже шешіледі. Ұрандаған мұндай уәдеге Шұбарсу ауылының тұрғындары сенуден қалған. Ауыл әкімінің жыл сайынғы сырғытпа жауабы мезетті дейді халық. Тұрғындар көрші орналасқан екі ауылға жеткен өркенет жапсарлас ауылға жетпей жатыр деп ашынады. Ес свет жоқ, ес су жоқ. Мына оқушыларымыз жолдан қиналады. Өкіметтің тасты төкпейді бізге. Емесе бір тасты төкпесе де оған дарза болар еді. Балдарымызға ай бір аяқ киім жұлып алады. Бір аяқ жетпейді аяқ киімдері батпаққа. Батпақ қой бұл жердің бәрі бірді. Ешқандай жағдай жоқ. Өкімет ешқандай жәрдем беріп отқан жоқ бізге. Шұбарсудың осы әкіміне наразымыз. Шұбарсудағы ауыз су мен жарықтың өз қожайындары бар. Жекенің меншігіне телмірген халық жарық сөнсе тіршілік нәрінен де таршылық көреді. Свет отключат. Надо пути воду натаскать минимум в день 100 литров. Надо печку натопить, надо будет дрова наколоть. Куда маму оставишь? Куда детей оставишь? Жену надо пойти встретить, она с работы приезжает вечером. Света нету вечером, видишь? Темно. Бір күн ақса, екінші күн ақпайтын ауыз судан тарыққан ел тығырықтан шығатын жолды өздерінше тапқан. Ол мынау тұрған құдық. Бұл жерге жиналған су 10-15 күнге сақталады. Бірақ оның тазалығына ешкімде кепілдік бермейді. Шұбарсуда қордаланған бұл мәселелерден әкімдіктегілер де жақсы қанық. Айтуларынша алдымен 5000-ға жуық тұрғынның жарық мәселесі шешіледі. Ол үшін облыс бюджетінен қаржы да қаралыпты. Бірінші кезең бітті, екінші кезеңмен электр жарығы, оған байланысты электр бағаналарына байланысты мәселе шешіледі. Ол деген қазір шешіледі. Бірінші кезең уже 780 миллион қаржы бөлінді. 13 массивке жаңағы электр бағаналарын ауыстырып, трансформатор қойып, уже қосып. Ол мәселе түгел шешіледі деп айтуға болады. Иә, 288 массив. 88 массив. Оның 12-сі ғана шешіледі. 13. Ал Шұбарсудағы жол ауысу мәселелері бүгін ертең шешілмейтін түрі бар. Билік өкілдері мұнымен қазір осы мақсаттарға қаржы қарастырудамыз деп сөзін түйіндеді. Назерке Күбасова, Джабраил Касымов, Нұргелді Сәдуақасов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі. Және азайтудың.